Салаватты өмір салтын ұстанған теріскейліктер бос уақыттарын аудан орталығы шолы құрғанда ашылған белсенді ұзақ өмір тен қоғам орталығында өткізуді әдеткені алдырған. Спортпен шұғылдануға ниет білдірген ауыл ағайындары бильярд, үстел теннисі ойындарында шеберліктерін шыңдаса, қариялар шахмат ойнап, уақыттарын тиімді өткізуде. Мен сендерге де тілейтінім айналайын. Әдемі қартайып жатыр. Біздің мына халқымыздың жақсы қасиеттерін жандандыра беріңдер. Қазақстанымыз мәңгілік болсын. Мына жаттығу бөлмесіне мүмкіндігі шектеулі азаматтар дәрігердің бақылауында сауықтыру шарасынан өтуде. Оңалту жұмыстары осындағы әлеуметтік мамандардың көмегімен жүргізіледі. Мысалы, мұндағы тұз шахтасы бөлмесінде адамдар кестеге сәйкес жазылып тынығуға мүмкіндік бар. Сонымен қатар келушілерге психологиялық бөлменің тигізер пайдасы да орасан. Ал мына бөлме шығармашылыққа арналған. Ол үшін жайлы орта түрлі аспаптар жиынтығы бар, дейді орталықтың басшысы. 7-42-ні облыс әкімі дарқан сатып алды кеп, ашып беріп кеткен, содан бері осы жердегі зейнеткерлерге және мүгедектігі бар адамдарға қызмет етіп келеді. Халықтың әлеуметтік жағдайын көтеру мақсатында және аудан әкімінің қолдауымен білескен, қатқа білескен кәсіпорынның демеушілігінің арқасында осындай ғимарат халқының пайдалануына берілді. Бұның ішінде қазір өздеріңіз көріп отқандай зейнеткерлер дәні риза, мүгедектігі бар адамдар да дәні риза болып отыр. Қазір осындай орталықтың ашылғанына келіп өздерінің бір мезгіл уақыттарын осы жерде өткізіп, құр өткізбей демалып, бір-бірімен әңгімелесіп, сұхбаттасып, осы жылы жерде отырып қайтып атыр. Білімін жетілдірем деген азаматтарға кітаптар жеткілікті. Мұндағы кітап қоры үнемі жаңаланып тұрады. Шынар Оразова, Амантай Әуелбеков, Асылбек Махалбаев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.